Құдай қаласа, мына құлт майдың грядкаларын дайындап отырық, жүректерін. Мынандай 3 жылдық сиырдың көңін 2 сантиметрдің жобасында себіліп төсеп шығып жатырмын бетіне. Бұның үстіне мынау сияқты топырақ тасталады. Құдай қаласа. Құдай қаласа, жүректерін дайындап отырық құлт майдың. Алла қаласа, енді жақында егеміз. Осы бетін бәрін жақсылап тегістеп, екі қатар каплин лента түседі, сосын пленка жабылады бетіне. Әнекем, мына жүкті турлап шықтық, енді ортадан осына екі каплин жібердік, енді үстін жабатын боламыз қазір. Мінекей, кешкісін жауып шықтым, бізде бәрі рушный тірлік, ешқандай техникамыз жоқ. Құдай қаласа, осындайдан 4 жүк істейміз әлі мына жаққа. Ені 60 сантиметр болды. Жүктің арасы, яғни адам жүретін жолының ортасы, ол да 60 сантиметр болады. Биіктігі 35 сантиметрдің жоғары. Ақ түсті пленкамен жаптым. Яғни бұл екі түрлі түсті пленка, арнайы құлпынайдыкі. Қаласаңыз ақ светін қаратып жапсаңыз да болады. Қаласаңыз қара светін қаратып жапсаңыз да болады. Енді қара свет көміз тартатын болғаннан кейін ақ светін қараттым. Бір жақты күн қатыстық болады бастайын. Сол светті ақ светін қаратып жаптым. Тесіктерінің арасы 30 сантиметр. Бұлайынан 25 сантиметр. Астында екі қатар лента жатыр. Жүйектің ұзындығы 40 метрдің.